Сәлем қыздар, біз бүгін сіздермен өте дәмді, өте оңай жент дайындаймыз. Қажетті заттарды описанияға қалдырып кетемін. Ең алдымен жаңғақтарымызды майдалап турап аламыз. Жаңғақтарымызды турап алдық. Келесі кезекте талқанымызға 150 грамм құм шекерімізді салып араластырамыз. Оның үстінен туралған жаңғақтарымызды салып, барлығын араластырып аламыз. Енді оның үстінен ерітілген сары майымызды салып, барлығын араластырып аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмді, өте оңай жасалынады. Барлығын араластырып болдық. Енді біз формамызға жинаймыз. Барлық талқандарымызды осылай бір қасықтан сала отырып, нығыздап, барлығын орналастырамыз. Келесі кезекте осылай қолымызбен формасын шығарсақ болады. Барлығын осылай жасап аламыз. Өте оңай жолы жасап болдық. Енді келесі кезекте шоколадты формаларымызға салсақ болады. Формамызға салып болғаннан соң холодильникке 1 сағатқа салып қоямыз. Бізде 1 сағат өтті. Енді біз формамыздан женттерімізді шығарамыз. Өте әдемі болып шығады. Өз формасын ұстап тұр. Енді келесі кезекте 50 грамм Қазақстан шоколадымызды 20 грамм сливкимен араластырып, водяной баняда ерітіп аламыз. Одан соң дайын болған женттерімізді шоколадымызға бір малып алып, әдемелеп, әсемдеп қоямыз. Осындай өте әдемі болып шығады. Келесі кезекте қолымызбен формасын істеген жентімізге шоколадтарымызды жағып, әсемдеп шығамыз. Барлығына осылай жағып шығамыз. Дастарханға осылай ұсынсаңыздар, барлығына ұнайтынына сенімдімін. Менің видеоларыма лайк басып, тіркеліп, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Барлықтарыңызға ас болсын.